Сәлем достар, өтті үй жағдайында қалай тазалауға болады? Егерде сіздің өттен проблемаңыз болатын болса, үй жағдайында мына әдістерді дәрігердің кеңесі арқылы пайдаланып көріңіз. Міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Өтіңізді тазалау жолдары мына әдістер арқылы жүзеге асады. Бірінші әдіс ақ ірімшікке үккіштен өткізілген сәбізді лимон шырынын қосып жеу қажет. Белгілі бір мөлшерде оны дұрыс тамақтанар алдында жеңіз. Және тамақтанып болғаннан кейін 2 ас қасық су ішуді ұмытпаңыз. Екінші әдіс. Минерал суға 1 ас қасық балды қосып, таңертең аш қарынға ішіңіз. Себебі бұл адамның бойындағы кейбір шлактарды тазалап, оның жолдарын ашып береді. Үшінші әдіс. Сәбіз суына және балды қосып 24 сағат қойып қойыңыз. Сәбізді үккіштен өткізіп аласыз. Содан кейін тамақ ішер алдында ішіп алыңыз. Төртінші әдіс. Пияздың үстіне шекер сеуіп буға пісіріп, аз мөлшерде жеңіз. Мәселен, пияздың көлеміне байланысты болады. Бесінші әдіс. Жалбызды қайнатып ішіңіз. Бұл сіздің бойыңыздағы кейбір жаман қасиеттерді, әдеттерді, адамдар арасындағы қарым-қатынасты тіпті қарасаңыз өзіңіздің барлық денсаулығыңызды күтуге дейін алып келеді. Бас ауруына және өт жолдарын тазалауға, сонымен қатар бауырдың қызметін дұрыстайды. Сіздермен бірге Маржан Нұрханқызы.